Венгриядағы парламенттік сайлауда қазіргі премьер-министр Виктор Орбанның билеуші коалициясы озып келеді. Осы кезге дейін дауыстардың 95% саналды. Сайлаушылардың 48-64% Фидес және Христиан демократиялық ұлттық партиясы кіретін коалицияны қолдапты. Сөйтіп оған парламенттегі 199 депутаттық мандаттың 133-і бұйырып отыр. Екінші орында 20% дауысқа ие болған әсіре оңшыл Йобик партиясы, ал үшінші орында социалистер. Виктор Орбан Венгрияның министрлер кабинетін алғаш рет 98 жылы басқарып, осы қызметті бір мерзім атқарды. Ал 2010 жылы ол қайта премьер-министр болды. Осы жолғы жеңіс оған үкметті төртінші рет басқаруға мүмкіндік береді.